Ассаламу алейкум, ардақтағай неферде бірінші Қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күнін айшықты оқиғаларына көз жүгірсек. Жаңа Майқұдық мәдениет сарайының басшылары мердігерлердің ісіне көңілі толмай сотқа шағымданбақ. Себебі жауапты компания бірнеше құрылыс нысанын арзанға жасауға келісіп, өз міндеттерін лайықты атқармауда. Смете не заложено. Кабинет есть, потолок, покрылка есть, покраски нет. Где это? Қарағандының Сәтбаев қаласында шенеуніктермен жаға жыртысқан тілшілер сот ісіне наразы. Сөздерінше, қала әкімдігінде болған төбелестен кейін сот алқасы бұқаралық ақпарат құралдары өкілдеріне қатысты бұлтартпау шарасын заңсыз шығарған. 50-ге жуық адамды қағаз жүзінде ғана жұмысқа орналастырған Балқаш қалалық жұмыспен қамту орталығының басшысы 5,5 жылға сотталды. Мемлекет қаржысына қол сұққан экс-басшы жол картасы 2020 бағдарламасы үшін бөлінген ақшаны қолды қылу үшін осындай қылмысқа барған. Жаңа Майқұдық мәдениет сарайының басшылығы мердігерлерді сотқа бермек, себебі мәдениет сарайын жөндеуді бастаған жауапты компания жұмысын аяқсыз қалдырған. Мердігер мекеменің не арнайы мамандары, не тиісті құжаттары да жоқ болып шықты. Алайда бұл компания тендер ойнағанда құрылыс жұмысын арзанға жасауға ұсыныс білдіріп, жинап алған. Мәдениет ордасындағы шу шілденің ортасында облыс басшылығы мен қоғамдық кеңес мүшелерінің де назарын аударған тапсырыс берушілер уақытты текке созып, құрылысты дұрыс жүргізбеген үшін мердігерлерді жазғыруда. Аталмыш компания басшылығы бұл уақытта келісімшарттың уақытын өзгертіп жіберген. Ақсұран компаниясының басшысы Саят Мырзабеков облыс әкімімен кездескенде жөндеу жұмысының бастапқы жобасы дұрыс жасалмағанын айтады. Смете не заложено. Кабинет есть, потолок, шпаклевка есть, покраски нет. Где это? Мердігерлер облыс әкіміне шағымданғанымен, сала мамандарының пікірінше, олар ешқандай жұмыс жасап жатқан жоқ. Проблема одна. Подрядчик абсолютно непрофессиональный, непригоден, не умел делать строительство. Во-вторых, отсутствие квалифицированного персонала. Здесь рабочие меняются с периодичностью раз в 4 дня. Берут дешевую рацилу, она не квалифицированная. Проблема в материалах. Берут некачественный материал, мы запрещаем работать. Облыс әкімі құрылыс алаңындағы мәселені шешуді сала басшыларына тапсырған. Бұл жағдай шиеленісіп бара жатқан соң мекеме басшылары құқық қорғау органдарына шағымдануды көздеп отыр. Мәдениет сарайының директоры Айгүл Дементьеваның айтуынша, құрылысшы компанияның адамдары оңға да толмайды. Арнайы мамандар да жоқ. Тапсырыс берушілер жұмыскерлердің бір уақытта ескі еденді бұзып, сол уақытта бетон еденді жаңартып жатқан фотоға түсіріп алған. Бөлмелердегі қабырғаның төбенің сыртқы сылақтары да қисықсыланған. Жылу радиаторларының бояуы да сұрықсыз күйде. Өрт сөндіру дабылы төбеге шегемен орнатылып, тоқсымдар еденге дейін салбырап жатыр. Мердігер компанияның уақытты текке созып, бар шаруаны қалай болса солай жасағандары көзге анық көрініп тұр. Мен олардан келісім шартының құжатын сұрағанда, олардың не сертификаты, не акция, тіпті олардың ешқандай құжаты да жоқ болып шықты. Әрине оның сметаны талап еткені дұрыс, десекте біз құрылыс компаниясы емеспіз ғой. Бізге енді қосымша шығын шығарып, смета жасайтын мамандар шақыру керек. Оған біздің басында жасаған сметалық жұмысымыз ұнаған жоқ. Дегенмен барысты өзі жасайтынын айтқан, ал енді одан бері қанша уақыт өтті. Сам подрядчик не имеет строительного образования, он появляется здесь очень редко. Мердігер өзі білмейді құрылысты қалай жүргізу керектігін, алайда бұл жерде сирек болады. Ол бірнеше құрылыс нысанын өзіне алып алған. Компанияда қарапайым бригадир мен прораб та жоқ. Бір қызығы, компания басшысы өзі құрылыс жүргізу білмесе де, осынау қызметтің бәрін жалғыз атқарады. Мәдениет сарайында құрылыстың сапасыздығы әрбір бұрыштан көрінеді. Бұл мекемені жөндеуге белгіленген алғашқы бағасы 31 миллион теңге болған екен. Ал Ақсоран компаниясы 15 миллион теңгеге жөндеп беруге ұсыныс жасап, ақырында тендерді жеңіп алған. Алайда депутаттар мұндай келеңсіздіктерді болдырмау үшін Сенат пен мәжілісте тиісті мәселенің көтерілетінін айтып отыр. Қайырымды мердігерлер ең төменгі баға ұсынып, жөндеу шараларын 50%-ға түсіргенімен, ол бағаға құрылыс жұмыстарын жүргізуге мүлде мүмкін еместігімен шаруалары жоқ деп ашынуда депутаттар. Жаңабек Нарыф, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағандының Сәтбаев қаласында шенеуніктермен жаға жыртысқан тілшілер сот ісіне наразы. Сөздерінше, қала әкімдігінде болған төбелестен кейін сот алқасы бұқаралық ақпарат құралдары өкілдеріне қатысты бұлтартпау шарасын заңсыз шығарған. Осының кесірінен үш журналистің бірі түрмеде аштық жариялап, ауруханадан бірақ шықты.
Шенеуніктерден оңбай таяқ жегеніміз аздай, қымбат камерамыздан да айырылып қала жаздадық, дейтін журналист сотқа арыз түсірген тілші. Шағымның ақыры қабылданбағанын айтады. Сәтбаев қаласы әкімінің орынбасарына алдын ала жазылмай баса көктеп кірген деп, үш журналисті сот алқасы 5 күнге абақтыға отырғызған болатын. Бірақ бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері бұл үкімнің заңсыз шығарылғанын айтады. Менің айтқанымды, жазғанымды мүлдем тыңдаған жоқ. Үкім тіпті мемлекеттік айыптаушылар сот залынан шықпай тез шығарылды. Мен бұны дұрыс емес деп ойлаймын. Қазір президентке ұлттық қауіпсіздік комитетіне хат жаздым. 5 күнге түрмеге қамалған Асқар Қошанов үкіммен келіспей наразылық шарасында ұйымдастырғанын айтады. Тіпті аштық жариялап бірнеше күн ауруханада да жатып шыққан екен. Ал Сәтбаев қаласы әкімдігінде төбелескен тілшілерге қатысты сот тыңдалымы бүгін басталды. В отношении Кошанова Аскара Мирзаховича вкладывается слушание дела на 3 августа 11:30. На этом судебное заседание на сегодня является закрытым. Еске салсақ, бейнежазбаға түсіп қалған мына төбелес шенеуніктер мен тілшілердің арасында болған. Әкім орынбасарының бөлмесінің алдында жаға жыртысқан шенеуніктер жұмысқа келісімшарт бойынша орналасқан 2 маман. Түнгі уақытта ішімдіктің сатылуының себебін сұрап келген журналистерге атқамінерлер тап беріп қолындағы құрылғыларды сындырмақта болған еді. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал 50-ге жуық адамды қағаз жүзінде ғана жұмысқа орналастырған Балқаш қалалық жұмыспен қамту орталығының басшысы 5,5 жылға сотталды. Мемлекет қаржысына қол сұққан экс-басшы жол картасы 2020 бағдарламасы үшін бөлінген ақшаны қолды қылу үшін осындай қылмысқа барған. Жұмыспен қамту орталығының бұрынғы басшысы шартты түрде 5,5 жылға сотталды. Экс-басшы жекеменшік фирмалармен келісу арқылы екі қолға бір күрек іздеушілерді сыртынан жалған жұмысқа тұрғызып, олардың жалақыларын өз қалтасына басып отырған. Оның мұндай алаяқтық ісі өткен жылдың күз айында әшкере болды. 35 жастағы жетекші маман 2012 жылдан бері 50-ге жуық адамды жалған түрде қызметке орналастырған. Алайда жұмыс іздеушілер одан бейхабар болған. Сондай-ақ бұл қылмысқа жергілікті 6 кәсіпкер және жұмыспен қамту орталығының тағы 2 қызметкері сыбайлас болған. Кәсіпкерлер өз кінәлерін мойындап 9 миллион теңге шығын төледі. Ал басшымен бірге занаттаған 2 жұмыскердің бірі 2,5 жылға, бірі 5,5 жылға шартты түрде бас бостандықтарынан айырылды. Қазіргі таңда бюджет қаржысына қол сұққандар ұрлаған 11 миллион теңгені толық өтеген. Орталықтың бұрынғы басшысы 5,5 жылға бас бостандығынан айырылды. Сондай-ақ осы іске қатысы бар деген қарамағындағы 2 қызметкер де шартты түрде жазаланды. Ал 4-ші айыпкерге, яғни кәсіпкерге қатысты қылмыстық іс тоқтатылды. Себебі ол толықтай материалдық шығынды өтеді. Өз кінәсін толықтай мойындады. Аймағымызда республикалық мектепке жол акциясы басталды. Биыл акция тамыздың 1-нен 42-тің 30-ына дейін жалғасады. Елімізде мектеп құралы жабдықтарымен және киімдерімен 300 мың баланы қамтамасыз ету жоспарланып отыр. Қаламыздағы нөмірі 81-ші мектепте баспасөз конференциясы ұйымдастырылып, облыстық білім басқармасындағылар атқарылатын жұмыстарды толық түсіндіріп берді. Бүгін дәстүрлі мектепке жол акциясы басталды. Жалпы білім беретін 81-ші мектепке жақын маңдағы көп балалы және аз қамтылған отбасылардың балаларына оқу құралдары табысталды. Бұл сыйлықтар әлеуметтік жағдай төмен отбасылар үшін биылғы оқу жылында үлкен көмек болмақ. Әрбір ата-ана баласын жаңа оқу құралдарымен қамтамасыз етуді қалайды. Дегенмен оған бәрінің жағдайы көтере бермейді. Бұл негізгі мақсатымыз ата-анасының қамқорлығынсыз қалған және аз қамтылған отбасындағы балаларға әлеуметтік көмек көрсету болып табылады. Яғни мектепке дайындау, мектепке керекті құралдарды әзірлеуге көмектесу, мектеп формасын дайындауға көмектесу біздің негізгі мақсатымыз болып табылады. Табысталған сыйлықтардың ішінде қалам, дәптер, сурет дәптер сияқты оқу құралдары мен мектеп үлгісіндегі және спорттық киімдер мен аяқ киімдер де бар. Ата-аналар осынау сыйлықтарға дән риза. Тиісті оқушылардың бәрі қажетті заттардың кезегімен алады. Ал бүгінгі қайырымдылық шарасы көптеген отбасыны қуанышқа бөледі. Ирина Шилина 8 баланы тәрбиелеп отыр. Мектепке 4-теу барады. Ол баланың бәрінің қажетін тауып беру оңай емес. Бұл акция бірінші рет емес. Жылда сапалы сыйлықтар беріледі дейді 8 баланың анасы. Әрине қазір оқу құралдары да киім кешек те қымбаттап барады. Оның бәрін ала беруге және бар баланы қамтамасыз етуге қиындау. Біз осынау акцияны ұйымдастырғандарға алғысымызды айтамыз, қуаныштымыз. Бұл да болса бізге едәуір көмек болады.
Мектепке жол акциясы 10 жылдан бері жалғасып, сыйлықтардың көлемі де жылдан жылға көбейіп келеді. Статистикалық мәлімет бойынша акция аясында соңғы 9 жылда 2 миллионнан астам бала қамтылған. Оларға жалпы 15 миллиард теңге шамасында қаржы жұмсалған. Ал биылғы жылы Қазақстанда 300 мыңдай балаға көмек көрсету көзделіп отыр. Жаңабек Наров, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жезқазған қаласы мен Бұқар Жырау ауданында 150-ден астам тұрғын арнайы дәрігерлік көмекке қол жеткізе алмай жүр. Әсіресе облыс орталығынан шалғай орналасқан аймақтарда қажетті мамандардың тапшылығынан тұрғындар медициналық тексерістен өту үшін 500 шақырым жол жүруге тура келетін көрінеді. Осы және басқа да мәселелер Қарағанды облысының заңдылықты, құқықтық тәртіпті және қылмысқа қарсы күресті қамтамасыз ету жөніндегі үйлестіру кеңесінде талқыланды. Кеңесте ағымдағы жылғы наурыздан бастап облыс прокуратурасы, облыс әкімдігімен және басқа мемлекеттік органдармен бірлесіп жүзеге асырған халық сенімі жобасының қорытындысы талқыланды. Оған сәйкес бүгінгі күні жұмыс топтарымен облысымыздың 8 аймағы қамтылған. Жоба аясында 2000-нан астам түрлі шара ұйымдастырылған. Сондай-ақ аталмыш аймақтар бойынша 1000-нан аса тұрғынға көмек көрсетілген. Жоба бойынша құрылған жұмыс топтары 6 бағыт бойынша жұмыстар атқарған болатын. Шара аясында ауылды елді мекендерде көптеген жұмыстар жүргізілді. Бизнестің жол картасы жобасы аясында 128 адам 2 күндік арнайы курстардан өткен болатын. Жеке бизнесті дамытуға да көмек көрсетілді. Сондай-ақ кеңес отырысында облыс орталығынан шалғай орналасқан елді мекендерде орын алып жатқан бірқатар мәселелердің көптеп кездесуі де сөз етілді. Оған сәйкес бүгінде аталмыш елді мекендерде қажетті мамандардың жоқтығынан аймақ тұрғындары дәрігерлік тексерістен өте алмай, мүгедектікті де жасата алмай жүрген көрінеді. Мәселен, Қаражал қаласында арнайы маманның жоқтығынан Ұлы Отан соғысының ардагері Нина Винокурова бір жылдан астам есту құралына қол жеткізе алмай жүр. Жобаның үшінші бағыты, яғни әлеуметтік көмек көрсету бойынша бірқатар жұмыстар атқарылды. Атап айтсақ, тұрғындарды тұрғылықты мекенжайы бойынша тіркеу жүргізіп, қажетті медициналық құралдар алуға ақша бөлдік. Мәселен, бір жыл бойы есту құралына қол жеткізе алмай жүрген зейнеткер Нина Винокуроваға есту аппараты тарту етілді. Сондай-ақ, жұмыс тобы балалар үйінің тәрбиеленушілерін де назардан тыс қалдырмады. Халық сенімі жоба аясында кәсіпкерлер палатасы мен даму қоры жәрдемдесуі арқылы тұрғындарға түрлі мамандықтары үйретіліп, әлеуметтік көмек көрсетіліп жатыр. Аталмыш шаралар қалған аймақтарда тамыз айында жалғасын таппақ. Айнұр Бекжанқызы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағанды облыстық тарихи өлкетану мұражайында туған өлкенің мәңгілік мұрасы атты музейлер апталығы жалғасып жатыр. Бұл жолы Мәкен Төрегелдин атындағы Тау-кен және Балқыт өсі тарихи мұражайы 200-ден астам экспонаттарын қарағандылықтардың назарына ұсынды. Көрме жұмысы келесі аптаға дейін жалғасады. Кез келген қала тұрғыны мен шаһар қонағы көрмені тегін тамашалау мүмкіндігіне ие. Сарыарқа ежелгі шеберлер мекенатты көрме 4 бөлімнен тұрады. Мұнда бір бөлім Жезді кентінде орналасқан мәдени ошақтың іргесінің қалаушы Мәкен Төрегелдиннің мол мұрасы мен тұлғаның еңбегіне арналды. Оған қоса бүгінгі атаулы шараға Төрегелдиннің ұлы арнайы келіп, әкесінен қалған құнды естеліктермен бөлісті. Сондай-ақ Ұлытау Жезқазған индустриалды аймағының тарихынан сыр шертті. Жезді музейімен Қарсақпай кентіндегі академик Қаныш Сәтбаевтың мемориалдық музей үйі бір тұтас тарих мәдени комплексті құрайды. 1928 жылы 1941 жылдары болашақ академик отбасымен тұрған үйде 1969 жылы ұлы ғалымның 70 жылығына орай музей ашылды. Көрмеде музейінің түпнұсқа экспонаттары бар. Бүгін менің әкемнің мұрасы қарағандылықтар үшін көрмеге қойылғандығы әрине қуантады. Келушілердің назарына Милықұдық балқыту пешінің жұмыс істеу үлгісі таныстырылды. Көне кәсіп ұсталық өнерде ұстахана көшірмесі арқылы көрсетілді. Сондай-ақ 1928 жылғы архивтік бейне жазбада қонақтарға ұсынылды. Мәкен Төрегелдин атындағы Тау-кен және Балқыту ісі тарихи музейінің 200-ден астам экспонаттары шаһарымыздағы музей апталығына қойылды. Қарағанды облыстық өлкетану мұражайының қорына жезқазғандық қонақтардан арнайы сыйлық та тарту етілді. Аталмыш көрме Қарағанды облыстық тарихи өлкетану мұражайының 85 жылдығына орай ұйымдастырылды. Мәдени ошақтың ерекшелігі Орта Азиядағы тау-кен өндірісінің тарихымен таныстыратын жалғыз музей. Бүгінгі музей апталығына келушілердің қарасы көп болды. Себебі әрбір қонақ өзінің тарихымен танысып, тың ақпараттарды алуға тырысты.
Жез қызғанды Қазақстанның үнжі маржаны дейді. Өздеріңіз білетінде осыдан 170 жыл бұрын баста болған кен өндірісі Жез қызғанды одақтың ең ірі мыс провинциясын айналдырды. Бұл да музей апталығын өткізудің бірден бір себебі болды. Сонымен қатар Қарағанды облыстық өлкетану музейін 85 жылдығына орай Жезді кентінде орналасқан экспонаттарды қарағандылықтар көре алмағандықтан кеншілер шаһарына келіп қарағандылықтардың назарына ұсындық. Сарыарқа ежелгі шеберлер мекен атты көрме 7 тамызға дейін жалғасын табады. Кез келген қала тұрғыны мен қонақтары тарихи өлкетану мұражайына келіп, тегін талон арқылы музей апталығына қатысады. Айжан Ералықызы, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егерде бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-46-49 телефондарына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өзіңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.